Кім лайк басады, Құдай тағала лайк басқан саусағына құт береке берсін. Енді лайк баспағандарды ештеңе айтпай ақ қоямын, өздерің біліңдер. Ардақты ағайын, Тоқаевтың айналасы билікті толығымен жаулап, Қазақстанды толығымен батырып, қорлауға кірісті. Тоқаев бүкіл билікке тек өзінің туыс жекжатын бекітті, ал олардың тіпті сауаты да жоқ. Бүгін ол көптеген өзгеріс жасап, өзінің шын бетін көрсетті. Достар, сіз Тоқаев шынымен де басқа Қазақстан құрады дегенге әлі де сенесіз бе? Ойыңызды комментарийге жазыңыз. Егер сіз Тоқаев тура қу түлкі қалмақ шал сияқты диктатор десеңіз, видеоға лайк қойып, біздің тек шындық айтылатын арнамызға жазылыңыз. Ғани Бейсенбаев қыр оқу ағарту министрі лауазымына тағайындалды. Ғани Бектайұлы Бейсенбаев Қазақстан Республикасының оқу ағарту министрі лауазымына тағайындалсын делінген бұйрықта. Бұрын бұл қызметті Асхат Аймағамбетов атқарған болатын. Ал Ғани Бейсенбаев Кемел Тоқаевтың немере інісі делінеді Алматы ақсақалдарында. Ал бұл сонда не болғаны? Комментарийге жазыңыз. Путин лентте не болды? Украинадағы соғыс нені көрсетті? Сіз жазған соғыс жүргізудің жаңа ережелерін растады ма, әлде жоққа шығарды ма? Мүмкін кеңейткен болар. Ақпанда соғыс басталғанда әріптестерімнің көбі, «Әй, Макфейд, ал сен кәдімгі соғыс жоқ деп едің» деп күлді. Соғыс әлі аяқталған жоқ қой деп жауап қаттым. Ол кезде жұрттың бәрі соғыс 3-4 күнде бітеді деп ойлады. Бірақ дәстүрлі соғыс іске аспай қалды. Ақпанда ресейліктер 1940 жылдардағыдай блицкриг бастады, бірақ толық сәтсіздікке ұшырады. Наурыздың аяғында Ресей дәстүрлі емес соғысқа көшіп, Шешенстан мен Сириядағыдай бейбіт халықты қырып жойып, қалаларды қирата бастады. Бұл дәстүрлі соғыстың дәурені өткенін дәлелдеді деп ойлаймын. Қазіргі кезде дәстүрлі соғыс жүргізу қиын. Ресей байқап көріп еді, жолы болмады. Киевке бет алған 60 метрлік колоннаның тұрып қалғанына соның жарқын мысалы болса керек. Кәдімгі соғыс осындай болады. Бұл артиллерия снарядтарын қолданған жай ғана территория үшін соғыс емес, ондайларды дәстүрлі емес жолмен де пайдалануға болады. Немесе Ресейдің қылығы, қалаларды атқылауы. Кәдімгі соғыс қарулы кикілжің заңдарына бағынады. Ол жалдамалы жауынгерлер емес. Қазір дәстүрлі соғыс жүріп жатыр деп ойлайтындар дәстүрлі соғыстың қандай болатынын да білмейді. Батыс елдері соғыста жеңіске жетуді ұмытып қалды деп едіңіз. Жеңу үшін тойтарыс беруге дайын болу керек. Батыс бұған дайын ба? Жоқ, бұл да қарсыластарымыз стратегиясының бір бөлігі. Ресей соғысты бейбітшілік деп бүркемелеуге тырысты. Жалған ақпарат, жалдамалы жауынгерлер, айырым белгісі жоқ жасыл киімдегі адамдар диверсия тактикасын қолданды. Қазір соғыста осылай жеңіске жетеді. Бұрынғыдай жаппай басып кірмейді. Өйткені онда бүкіл әлемді өзіңізге қарсы қойып аласыз. Егер Ресей бәрін жасырын жүзеге асырғанда не боларын кім білсін. Бірақ жағдайы дәл қазіргіден жақсырақ болар еді деп ойлаймын. 2015 жылы Путин патша сияқты ұлы Ресей болғанын қалайды және оған жету үшін стратегиялық ойлау қабілеті бар деген едіңіз. Ол осы стратегиялық ойлау қабілеті Украинаға 1940 жылдардағыдай басып кіруді жөн көрген сияқты ғой. Неге? Путин оңбай қателесті. Путин лентте не болғанын білмеймін. 21 жыл бойы ол 1999 жылғымен салыстырғанда Ресейдің қуатын біртіндеп арттырып отырды. Ал 2022 жылы соның бәрін ақымақтанып рәсуа қылды. Оның неге бұлай жасағанын білмеймін. Бәлкім Путиннің айналасындағылар ол не айтса да ләппай деп көне беретін жағымпаз топқа айналып кеткендіктен де болар. Ол сондай-ақ Украинаның шығысын 2014 жылы Қырымды тартып алғандағыдай басып алуға болады деп ойласа керек. Путин, Украина президенті Владимир Зеленскийдің саяси жетекшілігімен украиндардың күрескер рухын жете бағалай алмады. Стратегиялық қателіктің бәріне ұрынды. Бұл 2003 жылы ақш-тың Иракқа басып кіргенін еске салады. Ол да стратегиялық өрескел қателік болған еді. Кәдімгі соғыста жеңілген соң тактикасын өзгертіп, бейбіт халыққа шабуылдай бастады дейсіз. Грозный мен Алеппоны мысалға келтірдіңіз. Украина мен батыс бұған қалай қарсы тұра алады? Путин Ресейдің кәрі құдасы, қысты пайдаланудан үмітті. Украиндарды жылусыз қалдырып, жеңіске деген жігерін мұқалтқысы келеді. Бірақ ол өз әскерінде аязда қалдырып отыр. Путин көктемгі шабуылға жаңадан 100 мың сарбаздан тұратын армия жасақтау үшін уақыт ұтқысы келеді. Оның Украинаның еуропалық одақтастары соғыстан шаршап, қолын бір ақ сілтейді деген дәмесі бар. Өйткені санкциядан батыс елдері де зардап шегіп отыр. Америкалықтар Ким Кардашьянның жаңа көйлегі немесе 2024 жылы болатын президент сайлауына көңіл бөліп, Украинаны ұмытып кетеді деп үміттенеді.
АКШтың қазіргі билігі мен кей республикашылдар Украинадағы жағдайды Совет ауған соғысына ұқсас айқасқа айналдырғысы келеді. Республикашылдар арасында жоқ, бұл азамат соғысы, оған араласпауымыз керек деп жатқандар да бар. Бірақ ондай қашан АКШты тоқтатып еді. 6 ай немесе 1 жылдан кейін Вашингтонда Путиннің ырқына жығылатын басқа режим пайда болуы мүмкін деген әңгіме де бар. Сенім факторы ше. Шынын айтсақ, АКШта судан ақ, сүттен таза емес қой. Жақсы сұрақ. Не деп жауап берерімді білмеймін. Әр президент келген сайын жағдай өзгеруі мүмкін. АКШ бұрын мұндай жағдайларға көз жұма қарап келді. 1990 жылдардың басында АКШ пен Украина келісімге отырғанын, Будапешт меморандумы, ұмытпайық. Ядролық зымырандарыңды беріңдер, ал біз қауіпсіздіктеріңе кепіл боламыз деді. Кейін бұл уәдесіне немқұрайды қарады. Халықаралық қатынастар жалпы алғанда сенімге ғана сүйенеді. АКШта сенім факторына келгенде мәселе бар, мемлекеттер мұны ескеруі керек. Орыс халқына неопатшада жеңілетінін көрсету керек. Украина не істей алады? Саяси жеңісін көрсетуді жалғастырып, ақпарат құралдарының негізгі тақырыбынан түспеуі керек. Украина АКШты бұл соғысқа араласуын тоқтатпауға көндіруі керек деген ойдамын. Украинаның шығысында тактикалық тұрғыдан пайдалы болмаса да, стратегиялық маңызы бар әрекет жасап, басты жаңалыққа шығып, әлем назарын аудару, Давид пен Голиафтың айқасы нарративін жалғастыру қажет. Мысалы, Мәскеуде қандайда бір әрекет жасауда күрес жалғасып жатқанын көрсетер еді. Ресейдің ежелден бергі кәрі құдасы қыс жайлы тоқталайық. Украиндар да қыспен жақсы таныс. Олар Наполеон әскері емес қой. Немістер де емес. Дұрыс айтасыз. Украин және ресейлік жауынгерлер арасында айырмашылық бар. Орыстар әскерден қашқысы келеді, өйткені бұл олардың соғыс емес. Украиндар өз үйін, жерін қорғап жатыр. Қыс оларға таңсық емес. Ресей әлі де оларды суықта қалдырғысы келеді. Олар Наполеон да, Вермахт та емес. Бұл Украиндар. Олар Ресей әскерін соғыстан қашуға үгіттеу үшін психологиялық операциялар жүргізуі керек. Өйткені сонда сарбаздар суыққа тоңып ашығып, мемлекет үшін көк тиын құны жоғын. Украиндар нацистер емес, оларға бауырлас халық екенін түсінеді. Украиндар орыстардың әскерден қашуына көмектесу үшін қолдан келгеннің бәрін жасауы тиіс. АКШтағы штаб басшылары бірлескен комитетінің төрағасы, генерал Марк Миллидің позициясы туралы не айтасыз? Ол Херсон азат етілгеннен кейін, Украинаның келіссөз үстеліне отыратын уақыты жеткен шығар деп еді. Шон Макфейт, келіссөз үстеліне қашан отыратынын Украинаның өзі шешеді. Миллимен сөз таластыруға болады, бірақ АКШтың Украинадағы соғысқа қатысуы да даулы мәселе. Кей республикашылдар мен демократтар Украинаны қолдауды тоқтату керек шығар, дей бастады. АКШ бөтен соғыстарға араласудан шаршады. Ирак, Ауғанстан мен Вьетнам жақсы мысал болмады. Сіздің сөзіңізбен айтсақ, бұл қашан АКШты тоқтатып еді? Тамаша сұрақ. АКШтың сыртқы саясатында мұндай принцип бар ма еді? Бірақ әскери қорға қатысты қауіп бар. Жоғары технологиялық зымырандар мен әртүрлі заттар жіберіп жатырмыз. Оның орнын толтыруға уақыт пен ақша керек. Анығын айтсақ, АКШтың Украинаға жіберіп жатқан миллиардтаған ақшасы қыруар қаржы болып көрінуі мүмкін. Бірақ Америка қорғаныс министрлігінің бюджеті үлкен. Оған бұл қаржы түк емес. Биыл Пентагонның жылдық бюджеті $780 миллиард болды. Бұл Сауд Арабиясының жалпы ішкі өнімінен де көп. Сондықтан АКШ көмектесе алады. Бірақ Украинаға жіберілген HIMARS зымыран жүйесі сияқты қару-жарақ қорын толтыру мәселесі бар. Вагнер, жекеменшік жалдамалы әскерилер тобын құрған Евгений Пригожин қауіп төндіруі мүмкін бе? Путин жақсы көреді дейтұғын ежелгі Римді алсақ, жалдамалы жауынгерлерді басқаратындар тақтан дәмелі болған ғой.